Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгінгі химия пәнінен өтетін тақырыбымыз химиялық термодинамика. Сабақтың мақсаты – химиялық термодинамиканың, термохимияның негізгі ұғымдарымен танысу, әртүрлі жағдайлардағы химиялық процестердің бағытын анықтау және негізгі термодинамикалық функциялардың ролін түсіндіру. Жоспарда қаралатын сұрақтар – химиялық процестер энергетикасы, химиялық термодинамика элементтері, ішкі энергия және энтальпия, екінші экзотермиялық және эндотермиялық реакциялар, термохимия, ГЭС заңы және одан шығатын салдар. Және үшінші сұрағымыз – химиялық қосылыстар туралы энтальпия, түзілу және жазу стандартты энтальпиясы. Химиялық термодинамика дегеніміз не? Термодинамикалық әдіс энергия мен жүйенің қасиеттері арасындағы дәл қатынасты көрсететін физикалық химияның негізгі әдістері. Химиялық термодинамика химиялық энергияның басқа энергия түрлеріне, яғни электрлік, жылулық, механикалық, беттік және тағы да басқа ауысуының негізгі заңдылықтарын зерттейтін ғылым. Химиялық термодинамиканың негізгі міндеттеріне не кірет, соған тоқталайық. Біріншіден, берілген процесте өнімдердің максималды шығымы мүмкін болатындай жағдайларды анықтау. Екінші, химиялық реакцияның өздігінен жүруінің шарттарын анықтау. Үшінші, реакция процесі кезінде жылу мен энергияның басқа түрлері арасындағы қатынасты белгілеу. Төртінші, химиялық тепе-теңдік күйде болатын жүйелердегі химиялық реакциялардың заңдылықтарын анықтай білу болып табылады. Негізгі түсініктерге тоқталайық. Термодинамика энергияның бір түрден екінші түрге айналуын зерттейтін химияның бір бөлімі. Негізгі түсініктері әрқарай. Термодинамикалық процесс дегеніміз не? Термодинамикалық процесс берілген жүйені сипаттайтын қандай да бір параметрдің қайтымды немесе қайтымсыз өзгеруімен жүретін жүйенің бір күйін екінші күйге ауысуын айтады. Термодинамикалық процесстерге сіздерге белгілі мектептің курсынан изотермиялық процесстер, изобаралық процесстер және изохоралық процесстер жатады. Изотермиялық процесстерде температура тұрақты болады, яғни оның мәні нөлге тең. Изобаралық процессте көлем қысым тұрақты болады, яғни нөлге тең. Изохоралық процессте көлем тұрақты болады, дельта В нөлге тең болады. Термодинамикалық процесстердің классификациясы. Олар өздігінен жүретін процесстер болады, және өздігінен жүре алмайтын процесстер болып екке бөлінеді. Тепе-теңдік дегеніміз не? Тепе-теңдік уақыт бірлігінде өзгеріске ұшырамайтын, және қандай да бір сыртқы факторлармен байланыспайтын жүйе күйі болып табылады. Термодинамикалық жүйе дегеніміз не? Термодинамикалық жүйе бөлшектердің көптеген санынан тұратын табиғаттың кез келген объектісі және қоршаған ортадан шынайы немесе ойша шекаралармен бөлінген жүйе болып табылады. Термодинамикалық жүйелердің классификациясы қоршаған ортамен, массасымен, энергиямен байланысына қарай бұл жүйе үшке бөлінеді екен. Оқшауланған жүйе, жабық жүйе және ашық жүйе болып. Фазалар санына байланысты ол гомогенді және гетерогенді болып бөлінеді. Жабық жүйе дегеніміз не? Жабық жүйе дегеніміз қоршаған ортамен, энергиямен алмасып, массасымен алмаспайтын жүйе. Екінші, оқшауланған жүйе дегеніміз не? Немесе оны кейде тұйық жүйе деп атайды. Ол қоршаған ортамен, массамен де, энергиямен де алмаспайтын жүйе. Үшінші жүйе ашық жүйе, қоршаған ортамен, энергиясымен де, массамен де алмаспайтын жүйе болып табылады. Жүйенің күйлеріне тоқталайық. Жүйенің үш түрі, үш күйі бар екен. Термодинамикалық тепе-теңдік күйі, стационарлы күйі және ауыспалы күйі. Термодинамикалық тепе-теңдік күйі дегеніміз уақыт аралығындағы жүйе қасиеттерінің кез келген нүктедегі тұрақтылығы, яғни энергия және зат алмасу процестерінің болмауы. Стационарлы күйде отқанымыз қоршаған ортамен, үздіксіз энергия көзімен, зат алмасу процестерінің нәтижесінде жүйе қасиеттерінің уақыт аралығындағы тұрақтылығы. Ауыспалы күйде отқанымыз уақыт аралығындағы жүйе қасиеттерінің өзгерісі, яғни энергия, жүйе энергия, қысым, концентрациялар, олар бір-бірімен жаңағы өзгеріп отырады, уақытқа байланысты.
Енді ішкі энергияға тоқталайық. Ішкі энергия У деп белгіленеді, білесіздер. Ішкі энергия жүйенің жалпы энергия қоры. Жүйе бөлшектерінің өзара әрекеттесуімен қозғалыстарының барлық түрін құрайды. Процесс жүйенің бір күйден екінші күйге өту барысында осы жүйеде сипаттайтын кез келген бір параметрлерінің қайтымды не қайтымсыз өзгерісі болып табылады. Термодинамиканың бірінші заңына тоқталайық. Жүйенің күйін оның температурасы, қысымы, көлемі, массасы сипаттайды. Ол сіздерге белгілі. Енді термодинамика деп айтқаннан кейін, біз бұл жерде жаңа элементтермен жаңағы танысамыз. Яғни оның ішінде ішкі энергия дельта У, энтальпия дельта H, гипс энергиясы дельта G және энтропия дельта S. Сонымен танысамыз. Термодинамиканың бірінші заңы энергияның сақталу заңының жеке көрінісі болып есептелінеді. Және оған нандай анықтама беріледі. Энергияның әртүрлі формалары бір-біріне тек эквивалентті мөлшерде ауысады. Басқаша сөзбен айтқанда, сыртқы ортамен зат және энергия алмаспайтын жекеленген жүйенің барлық энергия түрлерінің қосындысы әр уақытта тұрақты болады деген сөз. Жекеленген жүйе жылу сыңыру арқылы бір күйден екінші күйге ауысқанда жұмсалатын жылу, яғни Q мөлшері, жүйенің ішкі энергиясын өзгертуге және белгілі бір жұмыс жасауға пайдаланады. Яғни бұл сіздерге жаңағы физика курсынан белгілі. U тең, яғни U деп отқанымыз ішкі энергия тең дельта U плюс A. Мұндағы A деп отқанымыз бұл жұмыс болып табылады. Жүйенің ішкі энергиясы молекулалардың, атомдардың, иондардың, электрондардың кинетикалық және потенциалық энергияның қосындыларының тұратын толық энергиясы болып табылады. Жүйенің ішкі энергиясының абсолюттік мәнін есептеуге мүмкін емес, сондықтан жүйе бір күйден екінші күйге көшкенде байқалатын ішкі энергияның өзгеруін анықтайды. Яғни дельта U тең болады U2 минус U1. U1 деп отқанымыз бастапқы энергия, U2 деп отқанымыз соңғы энергия. Химиялық реакциялар үшін жүйенің жасайтын жұмысы деп негізінен сыртқы ортаға қарсы жұмсалатын жұмысты айтады. Яғни жұмыс тең P көбейтілген дельта V. Мұндағы P деп отқанымыз қысым, дельта V деп отқанымыз көлем болып табылады. Термодинамиканың бірінші заңының химиялық реакцияларға қолданайық. Енді химиялық реакциялар жүру жағдайларына қарай негізінен изобара-изотермалық, изохора-изотермалық болып екке бөлінеді. Изобара-изотермалық процессте қысымда қысым тұрақты және температурада тұрақты болып келеді. Яғни осы қысым мен температура тұрақты болған жағдайда бұл реакциялар жүреді деген сөз. Олар көбінесе ашық ыдыста жүретін реакциялар. Яғни кәдімгі температурада, мысалы зертханада мыс сульфатына натрий гидроксидін қосып, мыс гидроксидін алу, яғни тұнба алу, газ алу, сондай реакциялар осы изобара-изотермалық реакцияларға жатады. Изохора-изотермиялық реакциялар, бұларда көлем және температура тұрақты болады. Мұндай реакциялар жабық ыдыстарда жүргізіледі. Мысалға, синтез жасауда күрделі реакциялар жасау кезінде осыны қолданады. Изобара-изотермиялық процесстер сонымен қатар көбінесе ол өндіріс орындарында да осы процесстер қолданылады. Термодинамиканың бірінші заңын изохора-изобаралы реакцияларға қолданайық. Яғни бұл кезде Q-мыз, яғни Q мұндағы жылу, Q тең болады дельта U плюс A, немесе дельта U плюс P дельта V. P дельта V қайдан шықты? P дельта V деп отқанымыз бұл жаңағы жұмысымыз алдында айтып кеткен, жұмыс деп отқанымыз қысым мен көлемнің көбейтіндісіне тең болады. Изохора-изотермалық реакциялар жүргенде жүйенің көлемі өзгермейді, яғни дельта V 0-ге тең болады. Бұдан шығатын қорытынды, жұмсалатын жылудың мөлшері жүйенің ішкі энергиясын өзгертуге ғана жұмсалады. Яғни Q тең U минус U2 минус U1 немесе ол тең дельта U болады. Изобара-изотермиялық реакциялар жүргенде жұмсалатын жүйенің ішкі энергиясын өзгертуге және сыртқы қысымға қарсы жұмыс жасауға жұмсалады. Яғни бұл жерде біз мына формуламызды былай өзгертуімізге болады. Дельта U деп отқанымыз U2 минус U1, A деп отқанымыз P дельта V, дельта V-ны V2 минус V1 деп алып, жақшаның ішіне жазуымызға болады. Содан соң мүшелерінің орнын ауыстырып, теңдеуді былай жазамыз. Q тең U2 минус PV2 минус
У бір плюс ПВ болады. У плюс ПВ қосындысы Ашқа тең деп белгілейміз. Сөйтемізде біздің өрнегіміз Ку тең болады. H2 минус H1, немесе ол тең дельта H болады. Мұндағы дельта H деп отқанымыз жүйенің энтальпиясы болып табылады. Ол килоджоуль, немесе килокалориямен көрсетіледі. Қортында жылу эффект реакциясы жүруінің жағдайларына тәуелді болады. Химиялық реакциялар, мына жерде көрсетіліп тұр сіздерге, химиялық реакциялардың жіктелу түрлері, теңдеулерінің, қосылу реакциясы, орын басу реакциясы, айырылу, алмасу реакциялары, жылу эффектісіне байланысты эндотермиялық, экзотермиялық болып табылады, процестің қайтымдылығына байланысты қайтымды, қайтымсыз болып табылады, яғни бұны осы жаңағы слайдтан көруімізге болады. Химиялық реакциялар жылу шығара немесе жылу сіңіру арқылы жүреді. Жылу шығара жүретін реакцияларды экзотермиялық реакциялар деп атаймыз, яғни дельта H 0-ден кіші. Жылу сіңіре жүретін реакцияларды эндотермиялық реакциялар деп атаймыз, яғни дельта H 0-ден артық болып табылады. Термохимия. Енді осы термохимия дегеніміз не? Термохимия осы эндотермиялық және экзотермиялық процестерді жаңағы анықтайтын химияның бір бөлігі болып табылады. Термохимия заңын 1840 жылы орыс ғалымы ГЭС ашқан болатын. Бұл заң реакцияның жылу эффектісін заттардың түзілу жылулығын немесе олардың жануын есептеуге мүмкіндік беретін заң болып табылады. ГЭС заңы термохимияның негізгі ГЭС заңы болып саналады, кейде оны реакция жылулары қосындыларының тұрақтылығы туралы заң деп те атайды, және ол былайша тұжырымдалады. Химиялық реакциялардың жылу эффектісі, реакцияға қатысатын және одан алынатын заттардың табиғаты және күйімен анықталады, және арадағы сатылай жүретін химиялық реакцияларға тәуелсіз болады, яғни әуелгі күйден соңғы ауысу әдісіне де байланысты болмайды деп тұжырымдалады. ГЭС заңын химиялық реакцияның жылу эффектісі сипаттайды. Реакцияның жылу эффектісі, мына жерде көрсетіліп тұр сіздерге, жүйенің онда болған химиялық өзгерістер нәтижесінде сіңірген немесе бөліп шығарған жылу энергиясының мөлшері бұл реакцияның жылу эффектісі деп аталады. Немесе бұрын сіздер бөлінген жылуды Q деп белгіленетін болсаңыздар, қазіргі уақытта енді термохимия болғандықтан дельта H деп белгілейміз мысалға, иә. Жылу бөлінетін реакциялар дельта H-тың мәні 0-ден кіші болады, ал жылуды сіңіре жүретін реакциялар дельта H-тың мәні 0-ден артық болады деп белгіленеді. Мысалы, мына жерде жазылсын, метанның жану реакциясы көрсетілген, CO2 газы және су плюс Q. Плюс Q болса, ол реакция қалай деп аталынады? Мәні минус дельта H болса, онда ол экзотермиялық реакция деп аталады. ГЭС заңының орындалуы мынанда екі шартқа байланысты болады. Жүйеде тек көлем ұлғайуы жұмыс жасауы керек, ол сыртқы қысымға қарсы жұмсалатын жұмыс болып табылуы керек. Екінші, процесс немесе қысым не көлем тұрақты жағдайда өтуі керек. Енді ГЭС салдарынан, ГЭС заңынан бірнеше салдар шығады. Соның бірінші салына тоқталайық. Кейбір химиялық қосылыстың айырылуының жылу эффектісі оның түзілу жылу эффектісіне тең. Тек таңбасы қарама-қарсы болып табылады. Мысалы, кальций оксидінің металдық кальций және оттектен түзілу жылуы мынаған тең болады. Плюс 636,4 килоджоуль. Яғни бұл мәндер қайдан шықты деп ойлап отқан шығарсыздар. Бұл мәндер таблицада көрсетіледі, есептелінген, тек формуланың астына қойып шығара береміз. Екінші салдар, егер әртүрлі бастапқы күйлерден бірдей соңғы күйге келетін екі реакция жүретін болса, онда олардың жылу эффектілерінің айырмасы бастапқы күйлердің жылу эффектілеріне тең болады деген сөз. Оған мысал ретінде мынандай реакцияны көрсеттім. Енді қазір біз осы термодинамиканың заңын пайдаланып, химиялық реакциялардың жылу эффектісін есептейік. Мысалы, бірінші есеп. Берілгені. Мынандай реакция берілген дейік. N2 газ плюс H2 газ түзіледі, мысалыға NH3 сұйық зат делік. Осы жүйенің
жану жылуын есептейді, және жылу эффектісін есептейді, яғни энтальпиясын есептейді. Ол кезде қалай есептейміз? Кестеден осы реакцияға қатысқан заттардың, сосын реакциядан кейін бөлінген заттардың стандартты энтальпияларын жазып аламыз. Мысалы, стандартты энтальпияны былай белгілейді. 200 стандартта энтальпияда температураны 298 деп алады градус. Мысалы, есте сақтай, әрбір газдардың, бос күйінде жазған газдардың энтальпиялары стандартты мәндері 0-ге тең болады. Олай болса, азоттікі 0, сутектікі 0, ал мынау сұйық зат делік. Бұның мәні мысалға 213 килоджоуль дейік. Енді бізде есептің шарты бойынша нені табу керек? Жану жылуын табу керек, және химиялық реакцияның энтальпиясын табу керек. Егер энтальпиясын табатын болсақ, осы реакциясын ол тең болады. Энтальпия десе, онда өнімнің стандартты энтальпияларын өзара қосып, бастапқы заттардың стандартты энтальпияларын алып тастағанға тең болады. Яғни оны былай жазамыз. Дельта H NH3 стандартты мәні азайту. Дельта H стандартты мәні N2 плюс дельта H стандартты мәні H2. Енді қараймыз. Бізде мынаның мәндері бастапқы заттың мәні 0-ге тең. Олай болса, біздің есептің жаңағы шарты бойынша химиялық реакцияның энтальпиясы минус 213 килоджоульге тең. Ал егер жану эффектісін есепте десе, ол кезде жану жылуын есепте десе, керісінше болады. Ол кезде мынаның қосындысынан мынаны алып тастайсыңдар. Ол кезде оның мәні қандай болады? Әрине, оң таңбалы мәнге ие болады. Яғни оны да көрсетейік. Дельта H жану есептеген кезде керісінше бастапқы заттардың энтальпияларынан, мысалы N2 плюс дельта H H2 азайту, жақшаның ішінде теріс таңбамен бізде жақшаның ішінде дельта H жазамыз, NH3 дейміз, е? Стандартты. Немесе мәндерін қойған кезде мынақтан 0 болады. Жақшай ашылған кезде минус пен минус 10 таңбалы болады. Сонда мәніміз 213 килоджоульге тең. Яғни осы мысал ретінде біз кез келген химиялық реакцияның жылу эффектісін, жану жылуын есептей аламыз. Енді қорыта келе, химиялық термодинамика, термохимия, химиялық тепе-теңдік және ертінділер, олардың ішінде электролиттер туралы ілімдермен және электродты потенциалдар, беттік құбылыстар термодинамикалармен тығыз байланысты. Гесс заңының практикадағы қолданбалы маңызы өте зор. Оның көмегімен әлі белгісіз, бірақ есептеу үшін не басқа мақсатқа қажетті болатын реакциялардың жылу эффектілерін есептеуге болады. Бұл жағдайда есептейтін реакцияларға жанама, қосымша, бірақ жылу эффектілері белгілі реакциялар қолданылады. Енді осы сабағымызды бекіту үшін арнайы мынандай сұрақтар бердім. Бұл сұрақтарды сіздер жазып алып, өздеріңіз сұрақтарға жауаптарын тауып, менің жеке парақшама жібересіздер. Енді мына жерде сіздерге шамалы ойын ретінде тазалық ойынын ұсынып отырым. Бұл жерде чемодан тұр бізде, сосын жәшік тұр, және ет тартқыш тұр. Яғни бүгінгі өткен тақырыбымыз бойынша, егер сіздер өздеріңізге керекті ақпаратты алған болсаңыз, чемоданға саласыздар. Сабақтағы керек емес болған артық дүниені қоқыс жәшігіне саласыздар. Ал бүгінгі ақпараттың ішінде әлі оқуым керек, әрі қарай оны жалғастырып, білуім керек, түсінуім керек десеңіздер, ет тартқышқа саласыздар. Рахмет, көңіл бөліп тыңдағандарыңызға сау болыңыздар.